Шымкент қаласындағы фармацевтика академиясының қызметкерлері аталған бағдарлама бойынша білімін жетілдіруде. Оларға Германия, Словакия және Чехия елінен келген профессорлар дәріс берді. Наш университет прикладных наук больше в технических сторонах. Біз университетте бұл бағдарламаның техникалық жағынан жұмыс істейміз. Бізде көп салалы оқу орындар көп болғанмен, техникалық саласына көп көңіл бөлеміз. Сондай-ақ, электронды жүйесіне аса мән береміз. Ал Қазақстанға бағдарламаның медициналық бағытын түсіндірдік. Және біз қазақстандық әріптестермен бірлесе жұмыс жасағанымызға қуаныштымыз. Ары қарай байланысымыз арта түсетініне сенімдіміз. Германиялық профессор айтқандай, Erasmus Plus бағдарламасы әлемнің жетекші елдерінде көбіне техникалық саланы жандандырып келеді. Бағдарламаға біздің елден 61 жоғары оқу орны қатысуда. Оның үшеуі оңтүстік Қазақстан облысының білім ордасы. Жаңа жүйені игеру үшін арнайы конкурс жарияланған. Конкурсқа түрлі саладағы жоба бойынша университет оқушылары қатыса алады. Тың идеяны жүзеге асыру үшін Еуропалық одақтан 3 жылға миллион еуроға жуық қаржы беріледі. Біздің вуздардың оқытушылары, мұғалімдері, студенттері бұл бағдарлама бойынша өзінің кәсіптік деңгейін көтеріп отыр ғой. Олар Еуропадан үйренеді. Бұл енді екі жақты не ғой бағдарлама. Біздің вуздар Еуропадан үйренеді, Еуропаның вуздары енді бізден де бірдемен үйренуге мүмкіншілік бар. Айта кетейік, бұл бағдарлама аясында кез келген университеттің мұғалімі немесе шәкірті конкурсқа қатысып, жаңа жобасын қаржыландыруға мүмкіндік алады. Толығырақ ақпаратты Қазақстандағы Erasmus Plus ұлттық кеңесінен білуге болады. На конференцию Moutheed в рамках проекта Erasmus Plus в Шымкент приехали гости из Чехии, Германии, Словакии, Узбекистана и городов Казахстана. Главная тема, которую сегодня активно обсуждают, это модернизация учебных курсов и программ в вузах нашей страны и ближайшего к нам Узбекистана. Целью этой конференции является внедрение опыта европейских университетов по развитию обучения в сфере здравоохранения. Сегодня, думаю, очень важная встреча, потому что два года проекта прошли, и теперь уже надо собирать результаты, и надо тоже подумать и обсуждать, какие дальнейшие работы еще остаются. В плане проекта думали, что 7 разные курсы можем улучшить, а в конце концов получилось, что лучше улучшить даже 8 курсов, и эти курсы, ваши коллеги здесь уже могут работать под этим улучшенным программам. Программа Erasmus Plus является новой программой Европейского Союза. В Казахстане она действует уже 3 года. Программа направлена на поддержание дружественных связей и тесного сотрудничества в области образования, спорта и молодежной политики. Она способствует увеличению инвестиций в развитие человеческого капитала. Страны программы и страны-партнеры объединяются в вузы, подают на конкурс какую-то интересную идею, и если она соответствует национальным приоритетам и формату программы, получает финансирование. И в таком случае на 3 года вузы получают до 1 000 000 евро и реализуют те цели и задачи, которые были поставлены. Очень интересно, потому что 30% идет на приобретение оборудования, очень много обучающих поездок, которые тоже финансируются, и люди получают повышение квалификации, возможность мобильности в страны Европы, и представители европейских стран, вузов европейских стран приезжают к нам в страны для того, чтобы передать свой опыт. К слову, в планах программы Erasmus Plus до 2020 года обучить за рубежом более 2 000 000 студентов и отправить на обучение и повышение квалификации в Европу больше 800 тысяч преподавателей, учителей, сотрудников и представителей молодежных организаций.